Жапон императоры Акихито 2019 жылдың наурызында тақтан бас тартуы мүмкін. Мұны бүгін Асахи газеті хабарлады. Оның мақаласында үкімет бұл процедураның мерзімін нақтылауды аяқтауға жақын деп жазылған. Сонымен қатар императордың ұлы Нарухито сәуірде таққа отыратын туралы да ақпарат бар. Дегенмен Жапония министрлер кабинетінің жоғары лауазымды өкілі Асахи таратқан бұл мәліметтердің барлығын жоққа шығарып отыр.